Өзгеде тақырыптарға ойыссақ, түркістандық полицейлер гипноздау арқылы алаяқтық іспен айналысқан топ тұстады. Полиция басқармасына қала тұрғындары бірнеше рет арызданып келген. Олар алаяқтарға алданып, үйіндегі бүкіл құнды заттарын қалай ұстатып жіберген білмей қалған. Алаяқтықпен айналысқан көшеде балашумен айналысатын келімсектер олар құрбанын негізден көшеде таңдаған. Кей жағдайда үйлеріне тікелей баратын болыпты. Бұл іске байланысты Түркістан қалалық полицейлері жедел топ құрды. Нәтижесінде тәртіп сақшылары қылмыстық топты қала көшелерінің бірінен ұстады. Күдіктілер Өзбекстаннан келген 4 әйел болып шықты. Түркістан қаласының бірнеше тұрғындарынан арыз шағымдар келіп түсті. Біздің полиция басқармасына арыз шағымда өз тұрғындар үйлеріне белгісіз әйел кісілер келіп, үйлеріне дуа бар екенін үгіттеп, алдап, гипноз пайдаланып, олардың алтын бұйымдары мен ақшаларын және азық түліктерін алып кеткен жөнінде арызданған. Жүргізілген жедел іс-шаралар барысында полиция қызметкерлерімен Өзбекстан Республикасының 4 азаматшасы ұсталып, айғақты заттар, алтын бұйымдар табылып, анықталды. Қазіргі таңда тергеп-тексеру іс-шаралар жүргізілуде. Осы аталмыш іс Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 190-шы бабы алаяқтық бойынша тіркеуге алынды. Қазіргі таңда сотқа дейінгі тергеп-тексеру амалдары жүргізілуде. Полицейлер күдіктілердің басқа да алаяқтық қылмысқа қатыстылығын анықтауда. Өз кезегінде осы алаяқтық топтың құрбаны болған зардап шегуші азамат тәртіп сақшыларына өз алғысын білдірді. Айдана Мәулен, Олжас Байтуов, Тұран Ньюс.